Ақтауда метанмен жүретін 30 автобус қолданысқа берілді. Жыл соңына дейін шахарға дәл осындай 90 автобус жеткізіледі. Осылайша Ақтау қаласы мен мұнайлы аудандарда қоғамдық көлік парктері 100% жаңарады. Жаңа автобустар жергілікті бюджет есебінен сатып алынған, әрқайсысы 7 бейне бақылау камерасы, ауа баптағыш жүйе және мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған құрылғымен жабдықталған. Бұл көліктерге метан газын құятын станцияда іске қосылды. Жоба құны 600 миллион теңге. Бұл жерде бұл біріншіден бюджетке субсидия төленетін ақшаға үнемдеу, екіншіден экологиялық бұл деген қауіпсіз сондай газ болатын болады. 7 жылға лизингке алынған автобустар бұл мекемеде 460 адамға жаңадан жұмыс орындары ашылады.